Алматыдағы Түрксіб ауданында тек тамыз айында екі тұрғын үй өртенді. Бірі Сейфуллин даңғылы бойындағы 64-ші, екіншісі Щербаков көшесіндегі 6-ші үйлер. Әр үйден бүгінде шамамен 50-ден астам адам баспанасыз қалды. 3 адам зардап шекті. Оларға қала тұрғындары бар көмегін аямауда. Ал әкімдік өрттің себебін анықтайтын сараптама нәтижесін күтіп отыр. Тілсіз жаудан зардап шеккен Щербаков көшесінің тұрғындарымен тілшіміз Дана Бақтығали сұхбаттасып қайтты. Гүлмира Тәжібаеваның бұл үйде тұрғанына 10 шақты жыл болыпты. 3 бөлмелі коммуналды пәтерде 9 адам паналап келген. Балалардың ең кішісі 1 айлық, үлкені 11-де. Екінші қабатта тұратын ол терезеден жалын ішке шарпығанда алдымен баспалдақ қалмытылған. Ағаш баспалдақ өртенгенде көз лестірмеді. Жанталасқан жанда далаға шығып үлгергендерге балаларды терезеден лақтыра бастаған. Балдарын оқу ойлағанын уже шаршап та кетті уже. Дайындығымыз онша жоқ. Жататын жеріміз ыңғайсыз әлі, жуынып та үлгерме жүрміз қазір, жуынуға да неғылуға да оны. Сәл қиындау болып тұр енді күніміз. Бірақ біз үй өртенген кезінде біз нені байқадық? Үйден мен күйім жүгіріп шыққанда бетон жанып жатты ғой. Сол үшін біз уже ойладық, қасақана да болуда мүмкін. Бастарына қиындық түскен бұл үйдің тұрғындары қазір жақын ағайындай бірігіп тіршілік етуде. 11-ші күн далада түнеген бүлдіршіндердің бірінің ыстығы көтеріліп, енді бірі жөтеле бастады, дейді ата-аналары. 16 пәтерлі тұрғын үйдің екі ақ пәтері аман қалған. Оның өзінде кей бөлмелердің қабырғаларын жалын шарпып, кейбірінде жанған ағаш ырсиып тұр. Первый день предложили гостиницу. Бізге Түрксіб ауданының әкімшілігі мейманханадан орын алып, сонда барып тұрыңдар деді. Қанша уақыт тұруға болады дегенімізде, сейсенбіге дейін, яғни бар болғаны 3 күн деді. Біз енді олар гостиницаға орналастырсақ, далаға қуып жібермейміз ғой. Мынау мәселе шешілгенше, сол гостиницада жатта тұрасыңдар деп, сондай ұсыныспен берілгенбіз. Аудан әкімшілігі зардап шеккен тұрғындардың әрқайсысына 10 мың теңгеден үлестіріп электр сымын тартып берген. Бұдан арғы іс-әрекет тек заңға сәйкес жасалады. Сараптама нәтижесін күту керек. Барлығы өрт себебіне байланысты. Егер біреудің қолдан жасағаны анықталса, зардап шеккендердің шығынын айыпты адам өтеуі керек. Ал егер оқыс оқиға болса, мәселен электр жүйесіндегі ақаудан өрт шыққаны дәлелденсе, бұл мәселемен әкімшілік айналысады, дейді Түрксіб ауданы әкімінің орынбасары Мұхтар Тәжібаев. Біз жасап атқан әрекет ол үйді қайтадан орналды. Бізде Алматыда бос жер жоқ, бос үйлер жоқ. Оларды алып, міне дайын үйге апарып қоятын. Каркасный ғой бұл, ағаштан жасалған үй. Тура осындай неден материалдан сіздерге үй құрып береміз деп тұр әкіматтардың өзі. Ну, айтып жатырғандар, осы неден ағаштан, осы неден. А бізге кім кепіл береді, келесі рет осындай не болады деп пожар. Түрксіб ауданында қазір апатты үйлердің саны 500-ден асып жығылады. Оларды ескі үйлер мемлекеттік бағдарламасы бойынша біртіндеп жаңа баспанамен қамтамасыз етіп жатырмыз. Щербаков көшесіндегі үйде солардың қатарында, бірақ оның кезегі әлі келген жоқ, дейді шенеуніктер. Ал сараптама нәтижесі 29 тамызда белгілі болмақ. Содан кейін ғана арнайы комиссия шешім шығарады. Әзірге далада қалған жандарға қарапайым қала тұрғындары көмектесіп жатыр. Бірі киіз үй мен лашығына келсе, енді бірі қап-қап азық түлік пен киім кешек жеткізуде. Жәрдемдесем деушілерге арнайы есеп шотта ашылған. Дана Бақтығали, Владислав Шишко, Алматы.